Геосаясат деген қиын ғой, от пен судың арасы. Барықтарыңызда тақымдарыңызды қысып отырған боларсыздар. Не дер екен, қалай болар екен деп, ормандай орыс ортаға салып қыспаққа алар мекен, ығына жығылсақ басқа елдің бетіне қалай қараймыз? Жоқ, мемлекет басшысы ықпады, жалтақтамады, саспады. Шіреніп отырып халықтың ұлттық мүддесін сыртқы саяси ойындардан жоғары екенін жеткізді. Екі елдің арасына іріткі салып қазақтың делебесін қоздыратын әлгі арандатушылар әр ойнасын деді, дипломатиялық тілмен. Әрине, өкпесі жарылып кетсе де, қажет кезде қақ маңдайдан бір қоятын Америка немесе Қытай емеспіз, бірақ орағытып отырып құдайшылығын айтты. Все-таки я не могу вас не спросить о вашем взгляде на нашу спецоперацию, на ее неизбежность, как мы здесь считаем, и на ее правомерность, ну и вообще, что вы думаете, и что в Казахстане думают по этому поводу? Но вообще подсчитано, что если право нации на самоопределение в реальности будет реализовано на всем земном шаре, то вместо 193 государств, которые сейчас входят в состав Организации Объединенных Наций, на Земле возникнет более 500 или 600 государств. Конечно же, это будет хаос. По этой причине мы не признаем ни Тайвань, ни Косово, ни Южную Абхазию, ни Южную Осетию, ни Абхазию. И, по всей видимости, этот принцип будет применен и в отношении квазигосударственных территорий, коими, на наш взгляд, являются Луганск и Донецк. Я хотел бы выразить некоторые претензии к высказываниям ряда российских депутатов. Абсолютно некорректные высказывания в адрес Казахстана, неточные высказывания, я бы так сказал, журналистов и даже деятелей культуры. Казахи, братья, это что за неблагодарность? На Украину гляньте внимательно. Подумайте серьезно. Я признателен Владимиру Владимировичу, который сегодня исчерпывающим образом изложил позицию высшего руководства Кремля, в конце концов, по отношению и к Казахстану, и к другим государствам, и особенно в отношении моей страны. То есть, действительно, у нас нет никаких вопросов, которые можно было бы муссировать тем или иным способом, сея рознь между нашими народами и тем самым нанося ущерб самой Российской Федерации. Вот эти высказывания мне не очень понятны. Как говорится, на чью воду льют, на чью мельницу льют воду вот эти деятели, которые каким-то странным способом комментируют иногда, будь то решение руководства Казахстана или события, которые происходят в нашей стране. Это откровенный ответ на ваш откровенный вопрос. Дәлел өлшейтін таразыға тартылған баяндамалар да өте өзекті, фрагматизмге тұнып тұр. Сұрақтарға айызыңды қандырардай жауап берді. Екіұштылығы жоқ, нақты, әсіресе сыртқы саясатта спектрумның бір бұрышын таңдамаса болмайтын, болып қалса өтіп кететін әдеттегі түлкі бұланға сала алмайтын Украинаға қатысты сұрақты да былайғы өркениетті әлемнің ұстанымынан танбады. Оған да мінез керек, жүрек керек. Оны естіген Украин жұртшылығы өз сегментінде қазақтар жарайсыңдар деп шуласып жатыр. Дәл осы сөзді естіп, өзіңіз айтқандай марқайып отырмыз.